Құрметті қазақ елі, есімім Нақып Бақытжан, Шымкент қаласы. Бүгін 17 мамыр 2024 жыл. Мынау қазақ тілі мәселесі бойынша сіздерге арнайы видео түсіріп жатырмын. Осы қазақ еліне, яғни қазақ әйелдеріне, қазақ қыздарына, қазақ отбасыларына арнап осындай видео түсіріп жатырмын. Байқасаңыздар, мына жердегі сусабын дейміз, жаңағыдай моющее средство дейміз, тағы бір нәрсе дейміз. Осының бәрін арнайы алдырттым дүкеннен. Байқасаңыздар, ешқайсысының қазақ тілінде жазуы жоқ. Барлығын қазір жеке-жеке көрсетіп шығатын боламын. Қазақ тілінде ешқандай жазуы жоқ. Мына біздің балдарымыз, бәрімізде мысалы душ, ванна деген нәрсе бар. Осы душта, ваннада шомылған кезде мынау біздің, сіздің балдарыңыз, ұрпақтарымыз ертең осы жазулардың бәрін көріп, көзмен көріп, оқып, жаңағыдай солай көзмен қабылдау арқылы үйренеді осы ақпараттардың барлығы. Сондықтан ертеңгі алдағы уақытта қазақ тілі мәселесі заң аясында да, осындай қоғамда да қорғалмайды. Енді жеке-жеке тоқталып өтейік қазір. Мына қарасаңыздар, ультра, мына жерде жазып қойған сексстратом сандального дерева деп, осындайлардың бәрін біздің балдарымыз қазақ тілінде оқитын болады осының бәрін. Енді орыс тілінде оқиды ғой, бірақ қазақ тілінде қалай үйренеді осының бәрін. Қазақша жазуы жоқ. Майда жазылған болуы мүмкін, бірақ майда жазуды ешкім оқымайды, осы жазуды ғана оқиды. Қарап отырсаңыздар, барлығы 100%. Енді қарап отырсаңыздар, орыс тілінде көрсетілген. Гель для душа, увлажняющее питание деп мен тілімде келмей жатыр, енді кейбір сөздеріне айып етпейсіздер. Мен өзім қазір орысша, қазақша араластырып сөйлейтін болып қалғанмын. Себебі бізде ақпараттар, қоғамда қолданылып жатқан сөздер барлығы орыс тілі мен қазақ тілі араласып, біздің тілімізді бұзып, тілдің тазалығын бұзып, алашұбар етіп жатыр. Міне қараңыздар, барлық нәрсенің қазақша жазылмаған. Міне кез келген мынау өнімдерді алып қарасақ, ертең осының бәрін біздің ұлдарымыз, қыздарымыз алып отырып, қазақ тілінде жазылмағандықтан осыны қалай көріп үйренеді ғой осының бәрін. Сондықтан арнайы видео түсіріп жатырмын. Енді бұл жерде 100% барлығы сондай. Енді керек болса, мына сіздерге мынандай арнайы интим гель деген де осындай. Бұл да міне для женской, для мужской интимной гигиены деп қойған, бірақ бұл да барлығы орыс тілінде жазылған. Осы құрметті көрермендер, Шымкент қаласы, есім Нақып Бақытжан. Осы барлық нәрсені майда-шүйде деп алып қарамай, бұның барлығын мемлекеттік деңгейде біз алып, өзіміздің алдағы уақытта ұрпағымызға қазақ тілін аманат етіп, дұрыс сақтап, тіл тазалығын, осындай өнімдердің тазалығын барлығын өзіміз талап етіп, осының барлығын бірге жасауымыз керек. Себебі келешек ұрпақтар барлығымызға керек, қазақ тіліміз өте маңызды. Сондықтан құрметті көрермендер, осының барлығын қолға алып, қолдау білдіріп, бөлісіп, таратып жіберіңіздер, өтініш сіздерден. Бүкіл Қазақстанда қазақ елі көріп, осындай мәселені қолға алайық, бірге қазақ тілін бірге дамытайық. Рахмет назарларыңызға.